Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ақшидегі турсервис тағы да бір санатқа көтерілмек. Алакөл жағалауына ауыз су мен кәріз жүйелері тартылып жатыр. Ауылымыз көркейіп қазір. Ауылымыздан кеткіміз келмейді. Бетін әрі қылсын. Індеттің жаңа толқынына дайындық кешенді. Сақтық қамында 8 миллиард теңгеге дәрі-дәрмек алып қойды. 8-ді 2 миллиард теңгеге қор сатып алды. 6 бөлім, 58 түрлі қызмет. Текелде сервистік әкімдік ашылды. Мемлекеттік қызмет қол жетімділігі артты. Бір жерден сразу онлайн түрде документтерімізді өткізіп, уақытымыз үнемделіп жатыр. Оқу жылының 2-90-нан бастап мектептер дәстүрлі форматта жұмыс жасайды. Алайда оқушылар саны шектеулі, 300 оқушыға рұқсат етілмек. Ата-аналар өтінішімен 1-5 сыныптармен халықаралық мектептерде 7 сыныпқа дейін кезекші сыныптар оқытыла бастайды. Ескертер жайт, дәстүрлі форматта оқу процесінің басталуы аймақтағы эпидахуалға тікелей байланысты. Яғни өңірдің бас санитарының қаулысына сәйкес жүргізіледі. Бұл туралы үкімет басшысы төрағалығымен өткен селекторлық жиында айтылды. Денсаулық сақтау министрі елде театрлардың 30% және мешіттерде 50 адамның сыйымдылығы негізінде жұмыс жүргізуін ұсынды. Алайда Асқар Мамин бұл ұсынысты әлі де талқылау қажеттігін ескертіп, қайта қарастыруды тапсырды. Жалпы елде 5 маусымнан бастап 62 мың рейд тексеріс жүргізіліпті. Нәтижесінде 33 мың заң бұзушылық анықталған. Оның 4 мыңы той мейрамханалардағы бас қосулар мен еске алу шаралары. 5500 заң бұзушылық сауда орталықтар мен дүкендерге қатысты. Барлық сауда үйлер мен шағын және орта бизнес иелері санитарлық талаптарды сақтауы қажет. Олар бірнеше ай бұрын жұмыстары тоқтағанда барлық талаптарды орындаймыз, тек жұмыс жанданса деген еді. Енді міне қаншама заң бұзушылық орын алған. Сондықтан қатаң бақылауды күшейту керек. Мұны облыс әкімдеріне тапсырамын. Апта соңына дейін қадағалаймыз. Егер барлық талаптар орындалмаса, ерекше шара қолданылады. Жиын соңынан Амандық Баталов аймақтағы ахуалды саралады, жауаптылардан мониторинг топтарының жұмысын күшейтуді тапсырды. Тыйым талап шарттарды сақтамағандарға заңды шара қолдануға нұсқау берді. Енді эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, елімізде өткен тәулікте коронавирус белгілері бар пневмонияның 26 жағдайы анықталды. Және бір өлім тіркелді, 57 адам тәж індетінен емделіп шықты. Қазір еліміз бойынша 3042 адам коронавирустан ем алып жатыр. Олардың 246-сы бала, жалпы стационарларда 2283 науқас, ал 759 адам амбулаторлық жағдайда ем қабылдауда. Ал індетпен ауырған 119 адамның жағдайы нашар, соның ішінде 13 науқастың ахуалы аса қатты ауыр деп бағалануда. Айта кетейік, елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 110 мыңнан асты. Елде 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры бар. Республика бойынша бұл мақсатқа 8-де 2 миллиард теңге жұмсалды. Ал Алматы облысында да медициналық препараттар жеткілікті. Стационарлар үшін 1-де 4 миллиард теңгеге 204 түрлі дәрі, ал амбулаториялықтарға 101 миллионға 5 түрлі препараттар сатылып алынды. Дәрі қоймалары бақылауда, жұмысын мониторингтік топтары жүйелі тексеріп отырады. Тек қана бір дәрі ғана шығып келмейді. Көрді, білді, тексерді. Дәрі-дәрмек жеткілікті екен. Дәлелі СК фармация жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қоймасындағы мына дәрілік препараттар. Мыңға жуық түрі тізіліп тұр. Оның 44 түрлісі коронавирусты инфекциямен күресуге қауқары бар деген емдік дәрілер тізбесі. СК фармация 44 наименование бойынша 8-де 2 миллиард теңгеге қор сатып алдық. Осы қор енді 60 мың науқасқа жетеді деп ойлап тұрмыз. Егер 60 мыңнан асып кетіп жатса, онда тағы да қайтадан орны толтырылып тұрады. Дәрі-дәрмектің қазіргі келіп тұрған складымыз бұл операционный склад. Алматы облысы бойынша осы складқа дәрі-дәрмек келіп, осы жерден сол күні медициналық ұйымдарға таратылады. Мониторинг барысында арнайы топ мүшелері облыс орталығындағы медин жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі дәрі қоймасында тексерді. Нәтижесінде бұл қоймада да тапшылық жоқ деп бағамдады олар.
арнай мониторинг топтармен бірлесе отырып, қазіргі таңда Талдықорған қаласында СК фармация тоу медин қоймаларында қазіргізде коронавирустік инфекция қарсы дәрі-дәрмектердің бары жоқтығын мониторинг жүргізу барысындамыз. Қазіргі таңда СК фармация складында болдық. Ол жерде Талдықорған қаласы бойынша, Алматы облысы бойынша барлық мекемелерге, дәріханаларға толықтай дәрі-дәрмек жететіндігіне көз жеткіздік. Қазір өңірде карантин шектеулері қайта енгізілуде. Себеп белгілі, COVID-19 дертінің қайта бой көтеруі. Сондықтан санитарлық талаптардың сақталуы мен медициналық қажеттіліктердің бар жоғы үнемі осылай жауапты мамандар бақылауында болмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Алакөл ел құты, айнала қонған жұрт игілігін көріп келеді. Шипалы су арқасында соңғы 5 жылда жағалауындағы ақшиятты елеусіз елді мекен шағын қалаға айналып барады. Халықаралық санаттағы қонақ үйлер бой көтеріп, демалыс кешендері көбейіп, әлеуметтік нысандар салынғалы мұнда тынығушылар қатары күрт көбейгені мәлім. Бүгінге бір проблема ауыз су мен кәріз жүйелері болатын. Қазір бұл мәселеде шешіліп жатыр. Өңірлерді дамыту, жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламалары сеп. Ақши қазір қалаға бергісіз. Жаңа демалыс кешендері, жаңа әлеуметтік нысандар, жаңа жолдар. Қысқасы жаңа атаулысы да, жаңалығы да көп. Бірі нысан әрі орталық саябағы. Пандемияға қарамастан паңдана бой көтерді. Әмбебап кешен 360 орынды амфитеатры бар. Сахнасында сан жұлдыздың концерті болары хақ. Би алаңы жазғы тамақтану орындары бар. Түрлі түсті балалар алаңдары да көздің жауын алады. Таяуда тағы бір бұрышынан жағажай волейболы мен футболы теннис алаңы ашылады. Ақшиліктер өздерін қалалықтардай сезініп жүр. Бұрын өзіміз балалық кезімізді ойлайтымыз, ер жетіп кішкене қала жаққа қарай көшсеміз ба деп ойлайтымыз. Қазір ауылымыз көркейіп қазір. Ауылымыздан кеткіміз келмейді. Осы Алакөліміздің арқасында көркейіп дамып жатыр. Ауылымызға парк салынып, су құбыры жүріп, канализация жүріп жатыр. Аллаға шүкір бәрі жақсы ауылымызда. Жұмыспен қамтып жатыр халқымызды. Есен секілді жігіттер ауылдан кеткісі жоқ. Тірліктерінде тың серпін пайда болған. Ауылда қазір жұмыс көп. Есен алматылық сапа құрылыс серіктестігіне жұмысқа тұрыпты. Жағалауға ауыз су тартып жатыр. Желі ұзындығы 53 шақырым. Бүгінге 70-80% бітіпті. 2021 жылдың тамызында толық аяқтайды. Жұмысымыз енді адал істеп жатырмыз. Техникамыз жеткілікті, адамымыз жеткілікті. 355-тен басталады резервуардан диаметрі. Одан кейін 355-тен келіп 280-ге түседі, 280-ден келеді де 255-ге түседі. Содан кейін ары қарай 110-ға таратылады көше-көшеге. Жауып, колодестерін қойып, бұйырса өткізіп береміз деп отырмыз. Ақшиліктер техника гүрліне бой үйретіп қалған, құрылыс қызып тұр, көл жағалауына кәріз жүйелерді тартылып жатыр. Мердігер толағай 2050 серіктестігі жауапты. Ұзындығы 70 шақырым, 8 сорғы стансасы бар. Бүгінге 40 шақырымын қазып, 20-сына құбыр тартып үлгеріпті. Маусымда бастаған келер 40-йекте өткізулері шарт. Жұмыс кестеге сәйкес жүріп жатыр. Бұл құрылыстың бірінші кезеңі. Екінші кезеңінде кәріз суларын тазалау кешені салынады. Қазір жобасы сараптамада жатыр. Мақұлданса таяу уақытта тендер жарияланады. Айта кету керек, Ақшидегі құрылысқа жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының себі тиіп жатыр. Аясында ауылды абаттандыру, су кәріз жүйелері, спорт нысандары құрылысына жұмыссыздар қатарынан 55 адам жолданыпты. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Биыл облысымыздың аумағында жаз бойы қуаңшылық жайлады. Ауа райының қолайсыздығы күзгі жиын-терінге қаншалықты кері әсерін тигізді. Шаруалар қысқы мал азығын жеткілікті әзірлей алды ма? Шекаралы аймақ Райымбек ауданының малшыларымен тілшіміз тілдесіп қайтты. Бұл Қарасаз ауылы іргесіндегі Елшенбүйрек тауының етегінде орналасқан Рауан шаруа қожалығы. Қожалық өткен жылы Ресей жерінен 200 бас 2 жасар аналық симментал тұқымын әкеліп шаруашылық бастаған. Биыл бұл құнажындардың салмағы орташа 700 келеден асты. Қожалық келесі жылдан бастап асыл тұқымды малдың төлін алып пайдасын көрмек. Жаз бойы дерлік аспантаудың аясы жаңбыр көрмеді, шөп бітік өспеді. Қысқы мал азығы қалай болар деп малшылар алаңдаған еді. Алайда үстіртті аймақтың қара топырағы дымқылдығын жібермепті. Шаруашылық өздеріне тиесілі 250 гектар шабындықтан 2000 орамнан аса шөп, 135 тонна арпа жинап, алдағы қысты
алаңсыз қарсы аламыз деп отыр. Жаздың бір күні қыстың мың күніне татиды дегендей, біз жазда еңбек еттік. Осы шөптің бәрі үлкен қыруар еңбектен құралады. Мына жерде 300 рулон табиғи өзіміздің дала өсімдігінен өскен шөп, ал 250 гектар жердің еккеніміз біз подпокроп есперсеп деген ектік. Ол биылғы жылы азы бір 20 сантиметрдің көлемінде шықты, қалғаны сұлымен арпа араластырып сепкеміз, соны шөпке шауып алдық. Сол 300 басқа жетерліктей артығымен шөп дайындадық. Райымбек ауданында биыл 60 мың бас ірі қара, 238 мың тұяқ қой ешкі, 35 мың бас жылқы қыстайды. Биыл өңірде ауа райының қолайсыздығына қарамастан жоспарға сай жеткілікті мал азығы жиналыпты. 12 ауылдық округ бойынша 186 мың тонна табиғи шөп пен жоңышқа, 19 мың тонна сабан, 13 мың тонна жем әзірленген. Науқан кезінде мұның бір бөлігі көрші аудандардан жеткізіліпті. Кеген ауданынан шабындық алдық. Оның сыртында жаңағы өзіміздің аудандағы Сүмбе ауылдық округінен жем шөп тасылды. Сонымен жаңағы 186 мың тонна ірі азықтық өлшемінде шөп дайындалды. Атап өтерлігі Аспантаудың күнгей жақ беті қыстың күні малға жайлы. Жұмыр шөбі төрт түліктің қоңын бермейді. Тек қар мөлшерден асып қалың жаумаса ірі баспен ұсақ мал түгелдей тебінмен шығады. Сөйтіп көкек туа көк шөпке ауыздары ілініп кетеді дейді сақамалшылар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Текелде сервистік әкімдік ашылды. Енді шаһар тұрғындары мемлекеттік қызметтің 86%-ын онлайн алады. Орталықтың ашылуына жетісулық бақ өкілдері де куә болды. Мұнан бөлек олар моноқаланың экономикалық әлеуеті мен мемлекеттік бағдарламалардың орындалысын көрді. Қол жетімді мемлекеттік қызмет Текелде сервистік әкімдік ашылды. Мұнда тұрғындарға 6 бөлім қызмет көрсетеді. Жұмыспен қамту орталығы, жер қатынастары, білім, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, сәулет және қала құрылысы бөлімі. Енді шаһар халқы бір орталықтан 58 түрлі қызмет ала алады. Заманға сай жабдықталған мекемеде бар жағдай жасалған. Бұрындары кабинеттерге келіп, осы жерде очередке тұрып нетеді, қазір ыңғайлы болды, келеміз. Осы кісілер бәрін тұрақты түрде түсіндіріп айтып береді. Бір жерден сразу онлайн түрде документтерімізді өткізіп, уақытымыз үнемделіп жатыр. Халыққа, бала шағаға дейін тиісті қолайлы жағдай жасалған. Мемлекеттік қызмет көрсету барысында альтернативті жаңа мемлекеттік қызметтер көрсетеді. Оны да біз өзіміздің ұсынысымызды олардың барлығын электронды форматқа ауыстыруын сұрап жатырмыз. Өйткені осы жағдайда тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың азаюы төмен дейді. Болашақта енді 5 бізде аудан мен аудандар қалды ашылу, оның барлығы тығыз біздің бақылауымызда. Бұл Текелдегі ең маңызды цехқа айналды. Пандемияның ауыр кезеңінде іске қосылған шағын кәсіпорында айына 400 мың медициналық бетперде тігіледі. Бір рет пайдалануға болатын медициналық халаттар, дәрігерлерге арналған арнайы киімдер де бар. 70 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Жоба құны 19 миллион теңге. Жалпы қорғаныс құралдарына сұраныс моноқаладан бөлек Қазақстанның түкпір-түкпірінде артқан. Тігін цехіміз 18 мамырда ашылды. Жергілікті тұрғындар жұмысқа тартылды. 50 тігін іс машинасы қойылған. Болашақта әлі де техникалар артып, цех жұмысын ілгерілетеміз. Өнімді қол жетімді бағада саудалап жатырмыз. Көтерме бағамен бір маска 20-25 теңгеден, халаттар 335-550 теңге аралығында. Кеншілер шаһарында жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Ерекше жоба арқасында қаладағы ескірген жолдар жаңартылып жатыр. Мемлекеттік жеңілдікпен Текелдегі 10 көше күрделі жөндеуден өтті. Мұнан бөлек 20 миллион теңгеден астам қаражат автоматтандырылған жарық шамдарға жұмсалды. Орталықтағы жағалау бойына 70-ке жуық күн энергиясымен қуатталатын шамдар орнатылған. Тұрғындар мен басқа өңірден келген қонақтардың демалып, тынығуына бар жағдай жасалып келеді. Жастарды да саламатты өмір салтын ұстануға бағыттау мақсатында көптеген спорт алаңы мен воркауттар ашылып жатыр. Балалар алаңдары да назардан тыс қалмақ емес. 22 площадка балаларға жасалып жатыр. 4 площадка дайын қазір. 18 площадканың основаниясы құйып қойды. Енді бір айын ішінде бәрін өткіземіз. Жұмыспен қамту жол картасына
14 объект жасалватыр қалада. Вот 14 объектіден 7 объект дайын болатыр. Өткізілді. 15 күн ішінде бәрін объектілерді бітірейін деп жоспарлап тұрмыз. Текеліліктер пандемия аяқталуын тағатсыздана күтуде. Олар мына орталық саябақтағы амфитеатрға асығып жүр. Аспан астындағы ерекше архитектуралы мәдени нысанды пресс-тур қатысушылары да көрді. Құны 152 миллион теңге. Құрылысы 99% аяқталыпты. Тек ұсақ-түйек безендіру жұмысы ғана қалған. 228 орында амфитеатрда болашақта көптеген маңызды шаралар өткізу жоспарланып отыр. Различные мероприятия, конечно, на современном уровне. Көптен күткен жобамыз. Архитекторлар сапалы жұмыс істеді. Қаланың оның ішінде орталық саябақ ортасынан осындай ерекше әсем амфитеатр салып берді. Қуаныштымыз. Енді мәдениет үйінің қызметкерлері екесе жұмыс істейтін болады. Халыққа жақсы көңіл-күй сыйлауға әрдайым дайынбыз. Қазір мұнда 230 адамға арналған орындықтар қойылды. Ара қашықтық сақталған. Пандемия аяқталысымен көрермендер орындығын арттыратын боламыз. Текелі туризм әлеуеті зор мекен. Мұнда табиғатынан бөлек, зерттеуді қажет ететін орындар мен ескерткіштер жетерлік. Соның бірі мына Будда бейнеленген тас. Жергілікті әкімдік өкілдерінің айтуынша, бұл аумақ қасиетті деп саналған. Тастағы әр бейненің мағынасы бар. Ғалымдар осы жерде рухты тазарту рәсімі өткізілген деген пайым да бар. Жалпы тарихи мәдени ескерткіш қазір қорғауға алынған. Болашақта басқа да осында ерекше тастарды біріктіріп, аспан астында музей ашу қарастырылуда. Жалпы қала басшылығы болашақта шаһардағы туристік саланы дамытуды көздеп отыр. Мадина Берікқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Елімізде бір аптада жол апатынан 40 адам қаза тапты. Жалпы саны 209 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 235 адам жарақат алды. Ішкі істер министрлігі осылай деп хабарлайды. Жол көлік ережесін бұзу тек жекелеген көліктерде де емес, қоғамдық көлік жүргізушілердің арасында да өсіп кеткен. Бұған күн райының аяқ астынан өзгеруі себеп болуы мүмкін. Совершено 209 дорожно-транспортных происшествий, в которых... Бір аптада жалпы саны 209 жол көлік оқиғасы орын алды. Алдарынан 40 адам қаза тауып, 235 адам жарақат алды. Суық түскен кезеңде жол үстіндегі қозғалыс таса мұқият қараған жөн. Қауіпсіздік мақсатында ішкі істер министрлігі алыс сапарларды ауа райы жағдайына қарай жоспарлауға шақырады. Тұман мен боран болжаған күндері қала сыртына шықпауға кеңес береді. Күн райының кез суыту жол апаттарының көбеюіне әсер етті. Жүргізушілердің көбі дөңгелегіне қыстық шина салып үлгермеген. Соның салдарынан тас жолдарда қайғылы оқиғалар күрт артқан. Бұл кеше күндіз Нұрсұлтан Қарағанды трассасында болған жол көлігі апаты. Лада көлігінің 25 жастағы жүргізушісінің көрер жарығы бар. Әйтпесе мынадай соқтық судан адам тірі қалуы мүмкін емес еді. Жоғары жылдамдықта келе жатқан көліктің көпірдің бетонына соғылғаны басқа көліктің бейнекамерасына жазылып қалған. Ішкі істер министрлігі ел аумағында кең ауқымда автобус жедел алдын алу шарасын өткізді. Шара нәтижесінде автобус парктерінің 126 лауазымды тұлғасы әкімшілік жауапкершілікке тартылып, екі автопарктің лицензиялары тоқтатылды. 292 көлік айыппұл тұрағына қойылды. Сорақысы 3 күннің ішінде қоғамдық көлікті мас күйінде басқарған 15 оқиға тіркелген. Мас күйінде автобус айдаған 15 оқиға тіркелді. Барлық жүргізушілер көлік жүргізу құқығынан айырылатын болады. Жолаушыларды тасымалдау кезінде 1700-ден астам автобус жүргізушісі телефонды пайдаланған. 300-ге жуығы жылдамдықты мөлшерден тыс арттырып, айналасына қауіп төндірген. Бұдан басқа еңбек және демалыс режимін бұзудың 43 фактісі, сақтандыру заңнамасын бұза отырып көлікті басқарудың 24 фактісі, техникадан өтпеген және заңсыз қайта жабдықталған 1000-нан астам автобус жылдамдықты арттырудың 300-ге жуық фактісі анықталды. Ведомстваның хабарлауынша, соңғы 3 жылда интернеттегі алаяқтық 2 есеге өскен. Жыл басынан 1700 іс ашылып, 400 адам ұсталған. Өзгенің атынан несие рәсімдеу, банк карточкасынан ақша жымқыру фактілері күнде болады. Алаяқтар әлемнің кез келген нүктесінде отыруы мүмкін. Сондықтан мұндай қылмысты ашу өте қиын. Зардап шеккендердің көбі зейнеткерлер. Алаяқтар желідегі хабарландыру арқылы сауда жасаймыз деп карточканың құпия кодын біліп алады екен. Мамандар карточканың кодын және артқы 3 санын ешкімге айтпауға шақырады. Азиза Ғазиязқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Адалдық жолы мәңгілік жол. Осы тақырыппен Талғар ауданында семинар өтті.
Zoom жүйесінде онлайн ұйымдастырылған шараға Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің басшысы мен аймақтағы мемлекеттік мекемелердің бірінші басшылары қатысты. Бүгінгі қоғамда өзекті болып отырған бірнеше мәселені ортаға салды. Айтар болсақ, қоғамның мемлекеттік саясат институттарына деген сенімін арттыру, халықтың құқықтық мәдениет деңгейін көтеру, кез келген құқық бұзушылықтарға нөлдік төзімділік атмосферасын құру арқылы қоғамды тартуды сөз етті. Электрондық форматта алынған мемлекеттік қызметтердің сапасын жақсарту жолдары қаралды. Онлайн семинарда Аманжол Тоқтарұлы қатысушыларды сыбайлас жемқорлықтың жолын кесудегі жұмыстарды жақсартуға шақырды. Негізгі мақсаты мынау аудандағы басшыларымыз, аудандық округ әкімдеріміздің жемқорлыққа жол бермеу, тосқауыл қою және арнайы мынау мемлекеттік электрондық қызметтердің насихаттап, соның сапасын көтеріп, соны халыққа жеткізу. Армрестлингтен ардагерлер арасында Азияның 9 мәрте чемпионы Абдуали Тастанов қазір Алматы облысын аралап жүр. Ондағы мақсаты жетісулық жастарды қол күрес спортына баулу. Жуырда ол Ақсу ауданында болып шеберлік сабағын өткізді. Абдуали Тастановтың шеберлік сабағына Ақсу ауданының спорт әдіскерлері мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері түгел қатысты. Олар білікті маманмен кездесуді асыға күткен екен. Өйткені бұл өңірде армрестлингпен айналсам деушілер қатары жыл санап өсіп келеді. Қазіргі күні ауданда екі қол күрес үйірмесі жұмыс істейді. Онда 50-ге жуық бала шеберлігін шыңдап жатыр. Ауыз толтырып айтар нәтижелер де бар. Қазіргі уақытта бізде 10-нан артық облыс чемпионы бар. Қазақстан призері бар. Ауыл жастарын осы спорт түріне тарту, қызығушыларын арттыру. Енді қазір айтып отырмыз, 2 үйірмеміз бар. Соны арға көбейтсек деп отырмыз. Ауылдың балалары 50% дайын келеді ғой. Қазақта білек күші мықты ғой қазақтың. Әбдуәли Тастанов Азия біріншілігі мен халықаралық турнирлерден жеңіп алған медальдарын ала келген. Оған қалай ие болғанын айтып, жарыстағы қызықты сәттерін тілге тиек етті. Сонымен қатар жиналғандарға армрестлингтің қарапайым дайындық тәсілдерін көрсетті. Атымыз осы қазақтың балалары, қара домалақ балалар, осы әлемнің қазақтың атын шығаруға. Қазір мен балаларды көрдім, даже өзіммен айла тәсілін білмейді, қара күштің арқасында жанды өзіммен тіресіп тұр өлі. Енді осы балаға, жаңаға, айла тәсілін арнай жаттығын үйретеміз. Физкультура пәнінің мұғалімдеріне жаңағы келістік қой. Бауыржан Бектай биыл 16 жаста. Ол дзюдо спортмен айналысып, түрлі деңгейде өткен жарыстарда өнер көрсетті. Жақсы жетістіктерге де жетті. Шеберлік сабағына да белсенділікпен қатысты. Оның ендігі жоспары спорт мектебінің армрестлинг бөліміне жазылып, қол күрестен шеберлігін шыңдау. Артынша облыс және республикалық турнирлерде бағымды сынап көрсем дейді. Осы Абдуәли ағамыз келіп, қол күрес спортын үйретті. Қалай жаттығулар істеу керек екенін, қалай істеу керек екенін, қандай жетістіктерге жету керек жеткенін бәрін үйретті. Мен осылай осы спортпен айналысқанға құлшынысым артты, былай қарай айтқанда. Енді осы спорт түрін дамытқым келеді өзіміздің Қазақстан елінде. Ақсу ауданындағы шеберлік сабағы жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Шараға қатысқандар мол тәжірибе алғандығын айтып, білікті маманға алғыстарын білдірді. Әбдуәли Тастанов жыл аяғына дейін Райымбек, Кеген, Сарқан, Алагөл аудандарына барып, жергілікті халықты қол күрес спортымен жақын таныстыруды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта, саулықта қалушайық.